Сәлем достар, баршаңызға қайырлы күн. Каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай пәтірнан дайындадым. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Менде ұн 400 грамм, су 200 грамм және жарты шай қасық тұз салдым. Осылай қамырымызды илеп аламыз. Қамырымызды илеп алдық. Енді осыны 3 бөлікке бөлеміз. Осындай 3 дөңгелек жасап алып, нанымызды жұқа етіп жаямыз. Өте жұмсақ, жұқа пәтір шықсын десеңіз, наныңызды жұқа етіп жайып, үстіне ерітілген майымызды жағып шығамыз. Міне осылай жұқа етіп жайып алдым. Енді үстіне ерітілген майымызды құйып жағып шығамыз. Менде кез келген май түрін қолдансаңыздар болады. Менде закрома майы. Осылай нанға тез сіңу үшін қолмен жағып шықтым. Енді осылай екі шетінен осылай бүктеп шығамыз. Осы жерге келгенде тағы май жағып жібереміз. Енді осылай бүктеп, қазір ортасынан бөліп, нанымызды жасап аламыз. Міне нанымызды осылай жасап шықтық, орап. Міне нанымыздың барлығын осылай жасап орап шықтық. Осыны енді 10-15 минутқа тындырып қоямын. Майы сіңіп, содан кейін ысып, міне нанымыз тынып, майы сіңіп, енді осыны жазып аламыз, ысып. Міне осылай барлығын жайып шықтым алдын ала. Осылай жаятын кезде екі жағына ерітілген майымыздан жағып шығамыз. Ысқан кезде ұзабыспау үшін. Сковородкамызды, табамызды алдын ала осылай қыздырып алдым құрғақтай. Нанымызды орналастырып, бетіне жаңа ерітілген майымыздан жағамыз тағы да. Осылай золотистый болып нанымыз әдемі болып шығады. Әрі тез қызарады. Осылай отта 3-4 минутқа пісіріп аламыз. Мен золотистый болып әдемі болып шығып жатыр. Сіздер де жасап көріңіздер, видеоны соңына дейін көріңіздер. Лайк басып пікір қалдырайық достар. Каналыма тіркелейік, қазақша контентті қолдайық. Міне осындай болып нанымыз золотистый, жұмсақ әрі жұқа болып шықты. Сіздермен болған Гүлдарияға назарларыңызға рахмет.